Өткен өмірді қайтара алмайсың. Екі күндік өмір ғой бұл мұнартқан, оны қуып несіне адам құмартқан? Бұл дүниеде екі ақ есік бар: бірі өмірге қарай ашылады, екіншісі өлімге қарай ашады. Бірінші есікке енген адам екінші есікке де енеді. Жатқан тұрар, көтерілген отырар, жарық сөнер, жүрген кісі тоқтар. Бұл өмірді беріпті ғой азапқа, қызық қуып, бос өткізіп аз айтпа. Бұл жалған бергенін алар, жиғаныңды шешер. Адам өмірі қылдан нәзік. Дүние сарай, адам керуен. Өлім ғибрат. Өлім келсе, өкінбей ақ бара бер, зарлағанмен естімейді қара жер. Кісі өлер, сөз қалар, тірі адам табылар. 60 жаста өмірдің дәмі кетеді. Өмірдің гүлі жігіттік шақ. Балалық өтті дегенше, жігіттік жетті десеңші. Жаның шықса да, жақсы үмітіңді жоғалтпа. Өлшеп берген талқанда таусылады. Тоқта кетер дүниеден, аш та кетер. Ажалсыз ерге өлім жоқ. Жастық шақ өкінішпен өседі, қайратты қарт тыныш өмір кешеді. Тіл елшінің қылышы, сөз ойдың суреті. Алтын күміс жиған адам бай емес, сөз жиған адам бай. Сөздің де уы бар. Тіл қылыштан да өткір. Тамақ тәнге, сөз жанға. Ақылды аз сөйлер. Тіл мен сөз көңілдің айнасы. Қыңыр сөз күйдіргі. Ақыл мен білімнің тілмашы тіл. Тіл арыстан күзететін босаға. Әдемі сөйлеген кісінің ісі де әйбат. Тура жолға ғалым бастар. Тіл сырласар, өсек сыбырласар. Надандық деген ауруды тәуіп емдей алмайды. Білімдінің аты өсер, білімсіздің аты өшер. Біліксізге төрде төменде көрінер. Білік бағасын білікті білер. Жұрт екіге бөлінер: түсінбегені өлік, түсінгені тірі. Біліктінің ісі байыпты. Танымы зор тамұқтан да құтылар. Адамды білім сақтайды. Білім мен ізгілік қана мұратқа жеткізеді. Көңіл терең теңіз, білім тереңінде жатқан інжу маржан. Қылыш елді күзейді, қалам елді түзейді. Қанша ұлы болсаң да, бәрін білемге малданбағайсың. Дананың сөзі наданның көзі. Ашу қысса, аузыңды жап. Қадірі асқан қартаймас. Жай адамға бай адамның жүгін артпас болар. Тақ пен бақ бір емес. Бақыттың да басы айналар кезі келер, мінезі айнып, құлқы сонда өзгерер.